Varah odan keyingi varahat badan. Namaz o'qigan adamning buna denesi rahatda bo'ladi deb payg'ambar aleyhissalom. Denemiz. Namaz o'qigan adamning ne? Ko'pchilikda qo'g'amda namaz o'qmagan adamlarning ichida ko'p avrular namaz qilgan kishining bo'yinda yo'q. Namaz o'qmagan adamlarning. Bu bo'lsa qilgan kезде sportning bir ko'p turi o'z namozning ichida tur. Uyqudan tura salib yuvinasiz. Namazga, bulay, namazga yığılğan kезде bütkül deneñizdegi buğındar qıymlaydı eken. Әрине, ол спорт болғанда еш кім істеп атқан жоқ ол нәрсені. Бірақ пайғамбарымыз айтып отыр, "Әл-бадана раха." Денеге мына рахат алып келетін намаз іс қимыл дейді. Өткен жылы батыстан дәрігерлер осындай бір мәселені дәлелдеп шықты. Бір ауру шығыпты. Бас ауруы екен. Оның емін олар намаздан тапты. Адам намаз сәждеге жығылған кезде мына бүткіл денедегі қан өз қысымымен төмен қарайды дейді. Сөзде мына бастың мидің ішіне қан өзінің несінен кіре бастайды да, сөйтіп бас аурудан құтылады деп соны дәлелдеп шықты. Басқа орын жоқ деді. Басқа оған вариант жоқ. Өйткені мына миға кіріп тұрған тамыр, қан тамшы-тамшы өте аз екен. Сол жолдар бітеліп қалады екен. Қысылып қалады, тарылып қалады екен. Мынау қанның несі қоюланып, ішінде май пайда болып, оның жолдары тарылады екен. Сөйтіп бір сондай ауру шыққан да, олардың тапқан жауабы сол болды, сендер мына мұсылмандар сәждеде жатқан секілді намазда осындай болуларың керек деп жауап сондай болды. Бұл нәрсені пайғамбар сен осыдан 14 ғасырдан айтып кеткен. Намаз оқу бұл деген денеге не дейді? Денеге рахат, денеге сондай бір шифа алып келеді дейді. Мына буынның арасында тұз жиналады дейді. Мамандардың айтуынша, намаз оқып жүрген адамдардың буынында тұз болмайды дейді. Өйткені сіз 5 мезгіл намаз оқу арқылы қимылдайсыз ғой. Буындарыңыз қимылдау арқылы арасында тұрып қалған сондай тұз секілді жаман қасиеттерді арылтып отырады дейді.